облысы Жамбыл ауданы Еңбекшарал орта мектебінің химия пәні мұғалімімін. Сонымен сіздерге ең әуелі мынадай сұрақ қойғым келеді. Сіз зертханалық жұмысты қаншалықты деңгейде жүргізе алып жатсыз? Мүмкіндігіңіз мүлде жоқ болса, мүмкін теория жүзінде жүргізетін шығарсыз, иә? Жоқ әлде бейне материалдарды дайындау арқылы ма? Жоқ әлде білімден, дарын онлайн, күнделік кезет және видео сабақтарды қолдану арқылы ма? Құрылғыларды қолдану арқылы ма? Жоқ әлде виртуалды зертханалық жұмыстарды қолдану арқылы жүргізіп жатырсыз ба? Әрине, соңғылары болса бізде құба-құп болар еді. Ендеше зертханалық жұмыс дегеніміз не жалпы? Ол қалай орындалуы керек екенін сол туралы қысқаша айта кетейін. Жалпы зертханалық жұмыс балалардың жеке орындайтын жұмысы. Ол оқу процесінің белгілі маңызды бір бөлігі болып табылады және ол функционалдық сауаттылықты дамытуда өте маңызды рөл ойнайды. Сол себепті жалпы зертханалық жұмысты біз екіге бөлуге болады. Құрылғылармен жұмыс және виртуалды жұмыс. Енді құрылғылармен жұмысты білеміз, бұрыннан пайдаланып келе жатырмыз. Фронталды зертханалық және химиялық практикум және қарапайым химиялық тәжірибелер болып бөлінеді. Ал енді виртуалды жұмыс енді бүгінгі күннің өзекті мәселесі және өте жаңағы науқымды мәселе болып тұр. Ендіше біздің негізгі тоқталатынымыз виртуалды жұмыс. Бірақ алдымен бізде осы құрылғылармен жұмысты қысқаша айта кетейік. Оның біріншісі фронталды зертханалық жұмыстар болған. Ол жалпы сабақтың 5-10 минутына ғана есептелген шағын көлемді болуы мүмкін. Ал екіншісі химиялық практикум. Ол жерде зертханалық жұмыстың күрделі түрі болып табылады. Сондықтан да ол жоғарғы сыныптарда өтіледі. Мұнда оқушылардың әр тобы түрлі жұмыстар орындайды. Химиялық практикум жұмысы фронтал жұмысына қарағанда күрделірек болады және көп уақытты алуы мүмкін. Үшінші түрі ол қарапайым химиялық тәжірибелер. Яғни зертханалық жұмыстың ерекше түрі болып табылады. Оларды орындауда оқушылар үй тұрмысындағы нәрселерді қарапайым қолдан жасалған приборларды қолданады. Бақылаулар және тәжірибелер жасайды. Қарапайым химиялық жұмыстар оқушыларға оқып үйренген химиялық заңдардың қоршаған өмірдегі көрінісін көре білуге себі тиеді, сөйтіп теориялық түрде оқып үйренгендерін практикада пайдаланады. Ендеше қарапайым жұмыстардың бірі жаңағы көрсетіліп отыр, жұмыртқаның жалпы бөтелкенің ішіне қалай кіру процесі. Яғни ыстық су құйылған бөтелкеге біз жұмыртқаны піскен жұмыртқаны апаратын болсақ, жаңағы қысым белгілі қысым әсерінен жалпы жұмыртқаның ішке кіргенін байқаймыз. Ендеше жалпы біздің бүгінгі айтатынымыз бұлар емес. Яғни виртуалды зертханалық жұмыс. Ендеше виртуалды зертханалық жұмыстар арнайы бағдарлама көмегімен істелінеді. Қазіргі даму талабына сай көптеген пәндердің барлығы виртуалды зертханаларды қолданады, электронды сұлбаларды аз уақыт ішінде модельдейді. Ендеше виртуалды жұмыстарды жүргізген кезде біздер мынадай шарттарды орындау керек екенбіз. Бірінші, тәжірибе өтіп жатқан оқу материалымен тікелей органикалық байланыста болу керек. Екінші, демонстрациялық эксперименттің айқын мақсаты болуы тиіс. Үшінші, сабақта көрсетілетін химиялық тәжірибе көп уақыт алмауы керек және барлық приборларды бірден көрсетудің қажеті жоқ. Төртінші, тәжірибенің сәтті шығуы керек. Бесінші, тәжірибе айқын көрінуі керек. Алтыншы, химиялық тәжірибенің химиялық заңдылықтардың сандық мағынасын дәлелдеуге арналғаны жөн. Жетінші, тәжірибені көрсеткенде демонстрациялық үстелде тек керекті құралдар ғана қойылуы тиіс. Сегізінші, химиялық экспериментті жүргізу кезінде мұғалімнің әдістемелік шеберлігі жоғары деңгейде болу керек. Жақсы, ендеше виртуалды зертханалық жұмыстарды жүргізудегі негізгі жағы ереже мынау. Бірінші, жұмысты аталуы болу керек атауы. Екінші, керекті құралдардың тізімі және орындалатын операциялар туралы толық мағлұмат беретін жұмыстың орындалу реті болу керек. Химиялық шамаларды есептеуге арналған формулалар болу керек. Өлшеуді және есептеу нәтижелерін енгізудің кестесі болу керек. Және абсолют салыстырмалы қателіктерді бағалау кестесі және нәтижені қорытындылау мен аяқтаймыз. Жақсы, ендеше жалпы зертханалық жұмысты жүргізудің негізгі ережелерімен танысқан болсақ және оның орындалу тәртібімен танысқан болсақ, енді біз виртуалды зертханалық жұмыс қалай орындалатынына назар аударайық. Виртуалды зертханалық жұмыс біз бұрыннан білеміз, жалпы электронды оқулықтар арқылы бізге таныс, әртүрлі қатты дисктер арқылы біз жүзеге асырып жүрміз. Бұдан сырт енді мұғалімнің шеберлігіне байланысты PowerPoint-та анимациялық бейнелер арқылы да жаңағы жасап жүрген мұғалімдер аз емес. Жалпы қарапайым жүйелерді де қолданамыз. Яғни бұлар бізде интернет желісін қажет етпейтін
виртуалды жұмыс түрлері. Енді қалған ары қарай дарын онлайн, білімлен платформасы және интернет платформалары, яғни оқыту порталдары бұлар заман талабына сай алға шығып келе жатқан үздік интернет платформалары болып табылады. Әрине бұларда 3D формат қосылған және өте көрнекі, кәдімгідей қолмен жасап, көзбен көргенмен бірдей ақ деп айтуға да болады. Сондай өте нәтижелі жұмыстарды көретін боламыз. Ендеше біз қазір бірінші осы интернет желісінсіз жұмыс жасайтын бағдарламаларды таныстырамыз. Өйткені жалпы бізде ауылды жерлерде көбінесе интернет жылдамдығы төмен болуына байланысты және көптеген жалпы кедергілерге байланысты біздер осы интернет желісінсіз де жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Яғни бұған арналған екі түрлі құрал бар. Яғни біріншісі Chemistry Lab деп аталады. Суреті мында көрсетілген. Екіншісі Crocodile Chemistry. Ендеше біз бірінші Chemistry Lab-ты көрейік. Ол жерде күшті жақтары интернет желісіне тәуелсіз бұл құрылғы. Екінші, қолданылуы қарапайым. Үшінші, қосымша мәліметтер қарастырылған, яғни есептеу құралдары, периодтық жүйе, ерігіштік кесте, сынақ тесттер деген сияқты. Әлсіз тұстары реакция көрнекілігі төмен және керекті құрал жабдықтардың толық болмауы басты назарда. Ал ендеше екінші бізде Crocodile Chemistry, бұл да күшті жақтары тура сондай интернет желісіне тәуелсіз және қолданылуы қарапайым. Ал тағы бір артықшылығы зертханалық жұмыстар тақырып бойынша топтастырылған және реакция теңдеуі және механизмі толық көрсетілген. Біраз дамыған түр деп айтуға болады. Әлсіз тұстары дыбыстық белгілердің болмауы және мектеп бағдарламасын толық қамти алмауы. Ендеше мен бірінші осы интернет желісінсіз жасалатын тәжірибелерді бір қарастырып кетейін. Яғни олар мыналар. Бізде мына отырған кемістері деп тұрған осы бірінші айтқаным. Яғни бұл жерде біздер осындай экранды көруге болады бірінші орнатып алғаннан кейін. Бұны орнату үшін біз Google-да жаңағы скачат етеміз осы программаны. Өте оңай түсіруге болады, жеңіл. Содан кейін ары қарай жалғастыруға болады. Яғни ең астыңғы бөлігіндегі тақташада бізде жаңа металдар тізімі, мысалы калий, магний, кальций сынды. Сосын бейметалдар тізімі, және оксидтер тізімі, және негіздер тізімі, натрий OH деген сияқты. Және қышқылдар H2SO4, HNO3, ары қарай тұздар, барлық жалпы қосылыстардың түрлері берілген. Енді мына жақта бізде керекті құралдар берілген, бірақ та керекті құралдардың тізімі өте аз болып тұр енді, кемшілігі сода. Ал енді бір тәжірибе жасап көрейік, яғни біз мына жердегі Так, жақсы. Енді мына жақтағы тағы бір нелерін алдымен таныстырып алайын, негізгі артықшылықтарын. Үстінде жағы тізімде бізде әртүрлі кестелер берілген. Яғни бірінші периодтық кесте берілген. Ол жай периодтық кесте емес. Бұл жерде біз мысалы көміртегіні басатын болсақ, көміртегінің жалпы рет саны, атомдық массасы, қайнау, балқу температурасы және жалпы изотоптар саны, және электрондық деңгейлерде орналасуы, және атом радиусы толық берілген. Және мына жерде көміртек туралы жалпы тарихы көрсетілген. Бұдан сырт. Так, содан кейін тағы да мына жақта әртүрлі ерігіштік кестесі берілген. Ерігіштік кестесін енді онысы да жаңағы білеміз, енді ары қарай тағы бізде электрохимиялық кернеу қатары берілген. Және так, одан кейін бізде мынадай әртүрлі терминдер берілген, мысалы анион және қышқыл. Мысалы қышқыл дегеніміз не, сол туралы жаңағы ағылшынша мәліметтер. Әрине жаңағы бізде химия пәнінен әртүрлі ағылшын мәліметтерді кездестіреміз, өйткені біз үш тілде оқытылып жатқан мектептер көп, иә, оқытып жатқан мұғалімдер көп. Жақсы. Одан кейін шағын тесттер. Бұл тестті тағы да ағылшынша, енді бір минутқа ма өзіңіз қоясыз, сосын 10 сұрақ па, 9 сұрақ па өзіңіз белгілейсіз, және неше жауап екенін белгілейсіз, 4-ау ма, 3-ау ма. Содан кейін ары қарай бастаймыз. Бұл енді шағын тест, бір минутқа арналған, бір жерден көмек күтуге болады, тағы ары қарай жалғастыра беруге болады тесттерді. Келесі тестті басамыз. Енді мен жалпы ойланып басып отырған жоқпын, жалпы результатын көрсетейін деп отырмын. Так, сонымен бұл біздегі ең қарапайым құралдардың бірі болып табылады зертханалық жұмысты жасауда. Сонымен қазір мен 7 сұраққа жауап бердім, енді 3 сұрақ қалды. Так, 8 сұраққа жауап бердім.
Так, енді 9 сұраққа жауап бердім. Әрі қарай осылай жауап бересіз, ойланып әрине көмек керек болса, help-ті басамыз. Әрі қарай болған кезде результаты шығады. Яғни бізде 10 сұрақ соның 3-іне дұрыс жауап бердім, 7-і қате болды деген сияқты. Енді бұл жаңағы негізгі ерекшеліктері осы виртуалды лабораториялық құралдың. Тағы да бұдан басқа да көптеген ерекшеліктері бар. Мысалы, несі? Есептегіш, калькулятор, ия. Одан кейін мына жерде тәжірибенің барысын жазып отыруға арналған естеліктер жазып қалдыруға болатын парақша, сосын жаңағы қауіпсіздік ережесімен таныстыратын негізгі бөліктері берілген. Жақсы, енді осы құралмен бір тәжірибе жасап көрейік. Кешіріңіз, бір сұрақ қойса болады? Иә, қойыңыз, аға. Ага, мен де жаңа свет өшіп қалды да, естімей қалдым. Бұл сонда приложение ғой, иә? Иә, бұлардың барлығы жаңағы зертханалық жұмысты қалай жүзеге асыруға болады деген. Сол тақырыпта айтып отырмыз. Ал бұл приложениені қайдан аламыз? Бұны соңынан, жауапты соңынан берейін, иә? Әлі де бізде 4-5 приложение бар, иә? Барлығын айтып болайық. Жақсы. Енді тәжірибе жасаймыз. Бізде жаңағы стаканды әкеліп қойдық. Енді бұған су құю үшін мына жерде басамыз. Су құйылды. Енді біз сумен қай метал әрекеттесетін еді? Әрине, натрий металы әрекеттеседі, иә? Көрейік натрийді қосып. Натрийдің өте шабытты сумен әрекеттесетінін көруге болады. Жақсы. Енді біз келесі тәжірибеге назар аударайық. Яғни, екінші айтып отырғанымыз интернет желісіне тәуелсіз ол крокодил кемстри болып табылады. Ол мынадай. Бұны да жаңағы Google-дан өздеріңіз скачет етіп алуға болады, иә? Мынадай жазасыздар, мына сөзді. Содан кейін түсіріп алуға болады. Жақсы. Енді осы жерден бірнеше тәжірибені көрейік. Мысалы, ең бірінші біздер мына тәжірибені қарап көрейік. Мына жерде реакция жылдамдығы, яғни реакция жылдамдығына концентрацияның әсері деген тәжірибені көрейік. Бізге қазір 3 түрлі сынауық берілген. Яғни біріншісінде 1 малярлы, екіншісінде 1,5 малярлы, үшіншісінде 2 малярлы ерітінді берілген. Яғни концентрациясы жоғарысы оң жағында тұр. Енді осыларға біз шарды байлаймыз. Яғни 1 малярлыға көк шарды, 1,5 малярлыға жасыл шарды, және 2 малярлыға қызыл шарды байлаймыз. Және реакцияны жүргіземіз. Сол кезде газ бөліну әсерінен шарлар үрленеді. Енді сұрақ сіздерге. Қай шар бұрын жарылуы мүмкін? Әрине, қайсынан газ көп бөлінеді, содан сол жарылуы мүмкін, иә? Ендеше, реакция жылдамдығы концентрацияға тікелей тәуелді. Яғни, концентрациясы көп болған сайын, оның жылдамдығы тез болады, иә? Сол себепті бізде бірінші шар үлкен бірінші жарылды, одан кейін екінші шар жарылып жатыр. Ең соңынан үшінші шардың жарылғанын көруге болады. Жақсы. Жақсы, енді тағы бір тәжірибені қарап көрейік. Мына жерде бізде келесі тәжірибеміз мынадай. Металдар туралы көрейік. Металдар. Металдардың қышқылдармен әрекеттесуі туралы реакция. Жақсы, бұл жерде енді біздер мынадай металдардың тізімін көруге болады сол жақ үстінен. Бізде метал, темір, сосын күміс, алюминий, алтын, мыс, калий, натрий, литий, магний деген сияқты. Мырыш сынды, жаңа платина сынды бізде барлық элементтер берілген. Енді бұл тәжірибе бізде шатаспасам 8-ші сыныптың 3-ші зертханалық жұмысына сәйкес келеді. Яғни металдардың белсенділік қатарын тексеру тақырыбы ғой деймін, иә. Енді біз бірінші ол үшін қышқыл керек. Қышқылды мына жерден аламыз, тұз қышқылы. Тұз қышқылын сынауыққа құямыз.
Sınavqa qoyulğandan keyin endi biz osı tuz qışqılının modelin körüge boladı. Mına jerge bassaq bizge tuz qışqılının molekullarının arasındağı jağı baylanıstarı körsetip beredi. Yağni bizde tuz qışqılı suda eritilgen H+ jäne xlor- anionının men kationlarının qosındısı bolıp tabılat. Endişe buğan biz birinşi mırşta salıp körik, mırştın reakciyası. Yağni mırştın endi aldın ala nesin körüge boladı? Kristallık torun. Mine mırş mınaday kristallık torda. Енді осыны мырышты саламыз. А мына жерден айтпақшы біздер сөзбен жазылған 7-ші сынып болса сөзбен жазылған, 8-ші сынып болса символдармен жазылған реакция теңдеуін көруге болады. Жақсы, енді біз мырышты жақындатамыз. Мырыш тұз қышқылына қосылғаннан кейін реакция жүрді, яғни газ бөлінді. Реакция мына жерден шығып тұр. H2 хлор сұйық күйде плюс мырыш қатты күйде сонымен сутегі және мырыш қышқылы түзіліп тұр. Ал мына жерде енді мына бізде жаңа сутегі түзілді, ол бізде күлгін светпен беріліп тұр, иә? Ол күлгін түстер мына жер. Яғни газдардың барлығы жоғары қарай бірден көтеріліп жатқанын мына 3D форматындағы суреттен көруге болады, иә? Енді біз мырышпен әрекеттеседі екен. Жақсы, енді бұны өшіріп келесі тәжірибені жалғастырайық. Мына жердегі молекулаларды көріп тұрсыздар, азот және оттегі, яғни ауаның атмосфералық ауаның құрамында азот және оттегі болатынын көрсетіп тұр, иә? Енді екінші тағы бір затты қосып көрейік. Яғни біз мынау натрийді қосып көрейік. Натрий енді бензинді металдардың қатарына жатады. Натрий қалай әрекеттеседі екен? Бірінші біз тұз қышқылын құйып аламыз, сол үшін құйдық. Енді натрий металын тастаймыз. Бірден өте қарқынды жүргенін байқалады және одан жағы от жалындарын байқауға болады. Яғни көп деген жағы молекулалардың тербелісінің де тездегенін байқауға болады. Яғни түзілген заттар бізде мынадай иондар, ал нақты реакция бізде мына жерде көрсетілген жаңа. Ал тағы бір нәрсені, тағы бір реакцияны көрейік. Яғни магнийді қарастырып көрейік бұл жерде. Магний металы. Бұл жерде де жаңағы бұл жай жүріп жатыр реакция. Бізде мына реакция теңдеуі мына жерде көрсетілген. Енді ол 7-ші сыныптар болса, біздер бұл жерде мынау немен берілген, сөзбен берілген реакция теңдеуін пайдалануға болады. Және 9-ші сыныптар біз ион күйіндегі жаңағы реакция теңдеуін көрсетуге болады. Ал 8-ші сыныптарға молекулалық теңдеуін көрсетуге болады осылай. Жақсы. Енді біз ең соңғы осы бойынша ең соңғы тәжірибеміз мына жерде жағы мыс металының әрекеттесуін көретін боламыз. Яғни тұз қышқылын құямыз, бір малярлы. Жақсы. Енді мыс металын жақындатамыз. Ал мыспен ешқандай да әрекеттесу болған жоқ. Бұның жағы нәтижесін оқушылардан әртүрлі проблемалық сұрақтар арқылы сұрап, тағы да жаңағы солай жұмыс жасау арқылы көрсетуге болады. Жақсы. Енді әр қарай біз келесі бағытымызға көшейік. Яғни бағанағы слайдымызды қайтадан жалғастыратын боламыз. Мен ендігі айтатынымыз бізде интернет платформалары. Яғни біздің жұмысымыздың ең маңызды жері де осы. Яғни біздің тақырыбымызға сәйкес тұсы да осы болып табылады. Яғни біздегі жағы қазір интернет ресурстарының барлық мектептерде жаңағы қамтылуымен және интернет жылдамдығының жақсаруына байланысты қалалы жерде ғана емес ауылды жерлерде де интернет мүмкіндігі бар. Сол себепті біз осындай мүмкіндіктерді пайдалану керекпіз. Әрине бұл жерде жаңағы мен төрт түрлі бағдарламаны көрсеткелі тұрмын. Біріншісі білімді бәріміз білеміз, жалпы қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде ең заманауи білім беру мазмұндарының ең ірі коллекциясы болып табылады. Енді ол жерде 20 шақты тәжірибелер, виртуалды тәжірибелер қамтылған. Енді бұдан сақ тағы да соның бір басқа бір түрі ретінде біз олабысты көруге болады. Бұл жерде олабыс зертханалық жұмыстың нұсқаулығы және бейнероликтер қамтылған бір тәжірибелердің көрнекі кейбір тәжірибелердің жаңағы түрлерін жүргізуге болатын құрал. Келесі PET колороды. Бұл жерде модельдеуге арналған жұмыстар мен бейне праймерлерге қол жеткізе аласыз. Келесі ноутбук кемстри. Бұл енді ең дамыған үлгісі деп айтуға болады, яғни 3D форматында кәдімгі тәжірибені үйде жасап, зертханада жасап отырғандай жаңағы әсерде болатын сондай ненің құрылғылардың бірі. Яғни бұлардың барлығын теория жүзінде емес, нақты іс жүзінде мен бірден көрсетіп шығайын. Осы реті бойынша бірінші білімділікті, сосын ары қарай PET, сосын олабыс солай көрсететін боламын. Жақсы. Ендеше
Біздер бірінші білім лентінен бастайық. Білім ленті бәрімізге белгілі, бәріміз де білеміз. Бұл білім ленті ашқан кезде астыңғы жағына қарай түсетін болсаңыз, сізде виртуалды зертхана деп тұрады міне мынадай. Осы жерден біз химияға қатысты парақшаны ашатын болсақ, мынадай тәжірибелердің түрлері шығады. Бұл жерде жалпы 24 тәжірибе көрсетілген. Осылардың ішінде жаңағы бізде көбінесе қол жеткізуге болатын тәжірибелер, мына Б деп тұрғандарын, қызыл әріппен беріліп тұрғандарын барлығын істеуге болатын тәжірибелер. Ал мыналар да арнайы программа арқылы орындалады енді. Жақсы. Осы жерден енді мен 9-шы сыныптағы аммиактың түзілуі тақырыбына сәйкес бір тәжірибемен таныстырайын. Аммиак молекуласы туралы. Жақсы, енді нағыз молекулаларды алатын болсақ, бізде міне, мына жерде әртүрлі молекулалар ретімен берілген. Сол жерде енді біздің оқу құралындағы тақырыпқа сәйкес аммиактың молекуласы көрсетілген. Яғни біз оқушыларға осыны көрсету арқылы, мысалы, аммиактың NH3, яғни бір азот және үш сутек атомынан тұратынын білем, көрсетеміз және оның кеңістікте қалай орналасатынын көрсетеміз және оның арасындағы байланысты көрсетеміз. Градус, яғни байланыс бұрышын. 107.8 градус. Енді балаларда сұрақ туындауы мүмкін. Не үшін 3 атом сутегі төменгі бағытта, яғни бір бағытта орналасқан, ал жоғарғы жағынан неге орналаспаған деген сұрақ қоюы мүмкін. Сол кезде біз ол жерде бөлінбеген жұпты электрондардың бар екенін жағы айту керек. Біз сол бөлінбеген екі жұп электронның әсерінен басқа электрондар бір жаққа қарай ығысатынын айтуға болады. Осының әсерінен донорлы акцепторлы байланыстың да түзілетінін осы жерде айта кеткен жөн деп ойлаймын. Өте түсіндіруге өте жақсы, мысалы, әртүрлі механизмдерді түсіндіруге жақсы құрылғы деп есептеймін. Жақсы. Енді келесі бір құрылғымыз бізде PET колороды болған, яғни PET, бұны да білетін шығармыз көптеген ұстаздар, яғни ол осындай экранмен ашылады. Құрметті ұстаздар, бізде егер уақыт бітіп өшіп қалып жатса, онда қайтадан қосыламыз, сілтеме арқылы. Жақсы. Енді біз осы бұл тәжірибенің аты бізде 7-ші сыныпта берілген табиғи қышқылдар және негіздер деген тақырып болған. Яғни біздер мына жерге кофені құйып жатырмыз қазір. Кофені құйдық, яғни жаңағы кофенің pH-ы 5 екенін көрсетіп тұр, иә. Енді бұл кофенің барлығын алып тастап, орнына енді бір тағы бір затты құяйық, яғни жаңағы сабын, иә. Сабынның ерітіндісін құяйық. Енді сабын ерітіндісі қандай pH-ты көрсететінін қазір көреміз. Яғни pH 10. Яғни ол негіздер жағында тұр. Яғни негіздердің pH-ының жоғары болатынын 7-ден, ал қышқылдардың pH-ының төмен болатынын 7-ден төмен болатынын жағы барлығын осы жерде көрсетіп кетуге болады. Және суды да мысалы, бейтарап орта екенін, яғни бейтарап ортаның pH-ы 7-ге тең болатынын барлығын анық көрсетуге мүмкіндік бар. Содан кейін бұл PET арқылы тағы мынадай тәжірибе көрсетуге болады. Яғни 8-ші сыныптың номер 1-ші тәжірибесі атом құрылысы, атом құрылысына байланысты тәжірибе бұл. Яғни біздер мына жерде енді мына орындалып тасталған екен, алып тастап қайтадан жасайық. Электрондық қабаттар берілген. Яғни бізде ядрода болатын элементтер, болатын бөлшек не ол? Протон әрине. Яғни бір протон болса, ол сутектің ионына айналады екен, H+ ионына. Ал енді оған бір электрон қосылған кезде ғана ол жай атом болады. Атом күйіне, нейтрал атом күйіне ауысады. Ал егер бір нейтрон қосылатын болса не болады? Онда сутектің изотопы, яғни дейтри изотопына айналады. Ал тағы да бір нейтрон қосылса, жалпы салыстырмалы молекула массасы 3 болатын трити изотопының пайда болатынын көруге болады. Ал тек қана протонның саны көбейгенде ғана ол ол бізде жаңағы басқа элементке ауысатынын жалпы оқушыларға түсіндіру өте оңайға соғады. Яғни бір протон көбейсе, ол жерде жаңағы зарядының біреуге артуына байланысты бізде литий түзіліп жатыр, мысалы литийдің ионы. Ол қандай жағдайда ион болады және қандай жағдайда атом болатынын жаңағы осы жерде өте жақсы көрсетуге болады. Және ары қарай тесттер бар мына жерде, және ойындар бар. Ары қарай өте берсек, иә, басқа жат түрі, иә, сондай тесттер осыларды көруге болады. Яғни PET колороды бізде жаңағы жалпы 27 жұмыс бар бұл жерде химияға байланысты.
Яғни, мынадай. Барлығы да қол жетімді және барлығы да тегін. Мына сайтты жазып кіруге болады, қазір мен кіруге болады. Тағы да жолдарын айтамын соңына қарай. Енді бізде келесі тәжірибені көретін боламыз. Так, келесі тәжірибе бізде Olabs Chemistry. Жақсы, алдымен біз осы PET колорудыны аяқтатып алайық. Так. Жақсы. Мен келесі тәжірибеге өтейін, яғни Olabs-қа өтейін, е? Olabs Chemistry бізде мынадай, яғни Olabs деп жазылады және ол жерде химия бөліміне кіретін болсақ, енді әр сыныппен берілген тәжірибелер. Сол жердегі енді ең біздегі 7-ші сыныптың 2-ші зертханалық жұмысы, яғни ластұзды тазарту. Сол тақырыпқа өтейік, яғни шатаспасам осы ғой деймін. Ластанған ас тұзын тазарту тәжірибесі бұл. Интернет жылдамдығына байланысты істейді бұлар. Так. Сонымен бізде қазір бір сол тәжірибеге кірген кезде мынаны байқауға болады. Теориясы сол тақырыпқа байланысты теория. Мысалы, мына қалай бөлуге болады, қандай құрылғылар керек және соның барлығы ағылшын тілінде жазылған енді үш тілдік бағытында өте жақсы материалдар деп айтуға болады. Бұлай да жаңа қолдануға болады. Яғни мына жерде анимациясы және түсіндірмелі видеосы YouTube-тағы. Содан кейін ғана біз симуляторға өтіп, балалармен жұмыс жасауға мүмкіндік аламыз. Яғни симуляторға өткен кезде нақты жұмыстарды жасайтын боламыз. Так, енді жақсы, қазір қосылып кетсін. Так, жалғастырайын тақырыбында. Жақсы. Сонымен қазір біз жаңа біз Olabs Chemistry-ге келген болатынбыз. Olabs Chemistry бізде мынадай. Міне, симулятор мынадай болып шығады. Ендеше біз жұмысты бастайық. Жұмыс бастамас бұрын бірінші отты жағу керекпіз және ары қарай біздегі мынау қоспаға назар аудару керекпіз. Қоспа бізде нафталин және құм және тұз. Осы үш заттың араласқан қоспасы. Енді үшеуін жеке-жеке бөліп алу керекпіз мақсатымыз. Ендеше осы құм араласқан нафталин араласқан лас тұзды үстелшеге қоямыз және қыздырамыз. Қыздырып жатқан кезде бірден біз ауызы тығынмен жабылған құйғыны теріс қоямыз. Яғни сол кезде нафталин вазгонкаға ұшырап, яғни сублимация әсерінен қабырғасына, құйғының қабырғасына жабысады. Енді біз оны тазартып алу керекпіз. Жаңағы жабысқан нафталиннің барлығын қасықпен аламыз және жинап бөлуге аламыз. Жақсы, енді бізде не қалды? Осы нафталинді жинап алдық, бізде құм және тұздың кесектері қалды. Е? Біз енді бұл жерде алдымен осы құм араласқан тұзды ыдысқа саламыз. Және оны ерітеміз суда және дұрыстап араластырамыз. Сосын мына жақта дайындалып қойылған фильтр қағазы бар құйғыға осы ыдысты жақындатамыз және оны құямыз. Құйған кезде бұл сүзу әдісі бойынша жалпы әр текті қоспаны бөлу. Бұл жерде біздегі тұзды су астыңғы ыдысқа сүзіліп түсті дағы, ал енді құм проверкада қалып қойды. Ой, не, сынауықта, ой, құйғыда қалып қойды. Ендеше ары қарай тұзды су қалды енді бізде. Жақсы. Бөлініп алынған біздегі құмды енді жинап алу барысы бұл. Жағы жина, құм бұл енді. Ары қарай ең соңғы қадам бізде тұзды су. Енді тұзды суды қайда кристалдауға көшеміз, яғни буландырамыз. Тұзды суды кәрленатқа құйғаннан кейін енді біз оны жайлап қыздырамыз. Біраз уақыттан кейін ол буланып тұз кристалдары пайда болады. Реакция
Bulanıp prosesi ayaqtalsın. Jaqsı, bulanıp boldı. Endi biz ar qaray tuz kristallarını jinap alamız qasıqpen. Sonumen bizdegi maqsatımızğa jettik dep oylaymın. Lastanğan tuzdan tuzdı bölüp alu basqışı bul. Jaqsı, endi osı olabız boyunca tağı bir tajırbeni qarastırıp körek. Yağni 7-ci sınıftan bir misal keltirek. Химиографияның белгиләре дигән тақырыпқа тәҗрибә ясап күрик. Так. Яхшы. Негиз олабыз ашылган кезде мындай болуп башлады. Сол жерден жаңа биз тек кана химия эмес, физиканы да, биологияны да, математиканы да жана агышын тилин барлыгын жаңа камтууга мүмкүндүк бар олабызда. Азыр энди биз химия бөлүмүнө киребиз. Өтө кирүүдө оңой бул жерде. Жалпы олабыз EDU-N деп жазамыз жана ар карай жалгастыруу аркылуу биз ошо олабызга кирүүгө болот. Эч кандай барлыгы тегин жумуштун барлыгы. Сайтымыз ашылып кетсін. Жарты минутқа күте тұрыңыздар.